Қала тұрғындары бір мезгілде ұзақ қашықтыққа жүгіріп, салауатты өмір салтын қалыптастырудың озық үлгісін көрсетті. 6 шақырым жолды қамтыған спорттық шара Қызылорда марафоны 2017 қайырымдылық акциясы аясында ұйымдастырылды. Таңсәріден президент паркіне жиналған жұртшылық алдымен жаппай жаттығу жасап, біршама қыздырынып алды. Бір жағынан салауаттылыққа, бір жағынан қайырымдылық жасау үндейтін шараға 500-ден астам қызылордалық тіркелді. Марафонға қарапайым тұрғындар, кәсіби спортшылар, шекарашылар, жастар ұйымының мүшелерімен қатар ардагерлер де белсене атсалысты. Облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстемов те қауырт жұмысынан уақыт тауып, көппен бірге жарыс жолына шықты. Қайырымдылық марафонына түскен жарнапылдар, өздеріңіз тіркеген жарнапылдардың барлығы да Қызылорда қаласындағы ата-анасының қамқорлығынсыз қалған жастар үйінің тұрғындарының қажеттіліктеріне жұмсалатын болады. Және тағы да атап кетуіміз қажет, бүгінгі марафон елімізде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Сондықтан да бүгінгі марафонға, қайырымдылық марафонына қатысушы, бастама көтеруші барлық үкіметтік емес ұйымдарға, жастарға, белсенді қатысушыларға барша ризашылығымызды білдіреміз облыс әкімдігі атынан. Елбасы саябағынан бастау алған марафон орталық алаңда мәресіне жетті. Сайыста Қытайдан келген қандасымыз Ердібек Мұратханов белгіленген межені бағындырып, үздіктер қатарынан көрінді. Ол Қорқыт атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде оқиды. Мен енді шетелде туып өстім, сол жақта спортпен айналыстым. Ол жерде енді шамалы басқалауда, бұл енді өз еліміз, өз жеріміз, ата жұртымыз. Бұл жердегі бір кішігірім жарыс болса да маған өз жерімде жүрген әсерім басқаша. Әдемі қартаюдың бабын тапқан Алмас Сағынбаев сұлу сырдың бойымен серуен құрып, жүгіруді әдетке айналдырған. Алғаш рет марафонға қатысқан ардагер өз қатарластары арасында топ жарды. Бір жағынан ауыр ай өте қолайлы, специально как заказбен болған сияқты болды. Өзі жүгірім, жеңіл жүгіріп өттім, өйткені жүгірумен бұрыннан қатысам. Өзі марафонға қатысадым. 2006 жылдан бері Россияда Омск қаласында Алматы марафондарына қатысам. Жұрттарды, халықтарды осындай салауатты өмір салтына шақырам. Бір жарым жылдай болып қалды. Паралимпиадаға қатысам. Жарыс жолы қыс болғандықтан өте тайғақ. Бірақ шыдап, спортқа қатысқан арқасында шыдап, үшінші орын алдым. Жалпы сайыс қорытындысымен жеңімпаздар мен жүлдегерлерге кубоктармен қатар бағалы сыйлықтар табысталды. Ал қайырымдылық акциясынан жиналған қаражат ата-анасының қамқорлығынсыз қалған жетім балаларға жұмсалатын болады. Бұл мерекеде сиқырлы мезетті асыға күтетін балғандарға жаңа жылдық керемет сыйлық болмақ. Құдайберген Махамбетәлі, Ахан Әлиев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.